Ядролық қарусыз әлем орындалмайтын арман емес. Жерананың барлық саналы азаматтарының біргінсіз, яғни жаханды қажыр қайратсыз оған жету мүмкін емес. Қазақ топырағы қасіретті қарудың зардабын әбден тартты. Рас, сынақ алаңының жабылғанына 20 жылдан астам уақыт өтсе де, оның зардабы түп тұқиянмен жойылды деуге болмайды. Қасірет қаруының кесірінен кемтарлыққа таңылғандар қаншама. Қанат Әуесбай тақырыпты жалғайды. Жігіт ағасының жасы 44-ке жеткен Кәріпбек Күйіков бүгін ат терлетіп Астанаға жетті. Семейдің соры болған полигонның кесірі міне. Тумысынан дене мүшесі кемістемесең, ақыл есі бүп-бүтін азаматтың. Семейдің сергелдеңі қос қолынан ғана емес, көп туыстарынан да айырыпты. Елордаға зар илеп жанайқайын жеткізуге келді ендеше. Елбасының атым алапатын тоқтатуын қос қолдап қолдар еді. Әттең сол көтерілер қолы болса, іштей қолдайды әрине. Онысын журналистер арқылы жеткізуді сұрады. Ауылда көп осындай балалар, мен сияқты болып тұрған балалар көп. Мен жалпы мен жалғыз емеспін осындай болып тұрған. Сонда көп аналар осындай мен сияқты балалар өте қинап, өте нетіп, елге көрсетпей, ұялып, сондай үйге қамап ұстап отырған, сондай көп аналар болған. Семейдің сергелдеңін көргеннің бірі Ерлан Батташұлы. Бүгінде білдей ұлттық университетті басқарады. Ол туған Саржал ауылы полигонның ошағы яки эпицентрі еді тұсында. Ядролық жарылыстар сол Саржалдан 34 шақырымақ жерде жасалған. Ауыл халқы сонда саңырауқұлаққа ұқсаған алып бұлтты көріпті. Үсті түлеп өңезі кепке малжанды да көріпті. Саңырауқұлақ қылаң бергенде өз көлеңкемізді күнге қарсы көретін ек деп еске алады профессор Тұнжырап. Жарқ ете түскен кезде өз көлеңкемізді сол күнге қарсы көрген кездерімізде болды. Ол дегенің енді қанша қандай құдіретті жарылыс екені содан да байқауға болатын шығар. Одан кейін бір ыстық леп келеді, шаң көтеріледі, одан кейін барып гүрілдеп дауыс шығады. Конференцияның құтты қонақтары арасында беделді халықаралық ұйым өкілдері көптеп келді. Солардың бірі Джош де Венеция президенттің биік мінберден сөйлеген сөзін үйіп тұрып тыңдады. Айтуынша, әлемде ауқымы жөнінен 4-ші ядролық арсеналдан бас тарту үшін алып ерік жігердің иесі мен саясатқа сақ батылдықта керек еді. Тау тұлғаға тән бұл қасиет қазақ президентінің бойынан 90 жылдары табылды. Джош мырзамен бірге сол тағдырхал шешімнің дұрыстығын көптеген саясаткерлер де құптады. Қазақстан көрсеткен одан өзге ешкімнің қолынан келмеген бейбітшілік үлгісі бізді қанаттандыруы тиіс. Қазақстанның ядролық қарусыз әлем құрудың мүмкін екенін барша адамзатқа дәлелдеді. Тек ол үшін асқан көрегендік керек. Нұрсұлтан Назарбаев жаһандық ядролық қарусыздандыру идеясын жүзеге асырудың нақты жолын ұсынды емес пе? Президент Назарбаев осы жиында адамзат баласының бірігіп шешуге міндетті проблемаларын тағы бір қозғап өтті. Сөзсіз оның көтерген бастамалары аса құнды. Қазақстан экономикалық дамумен қатар халықаралық саясатта да аса зор табысқа жетіп отыр. Бүгінгі форумда да Қазақстан бүкіл адамзат баласына ортақ құндылықтарды көтеру арқылы жауапты міндетті атқарушы ел ретінде көрініп отыр. Ядролық қаруға тыйым салудан, ядролық қарудан азат әлемге. Конференцияның басты ұран сөзі бүгін қаратая ғалымның да, полигоннан зардап шеккен кембағалдың да, саясаттың райына сақ қайраткердің де ойынан шықты, ортаға салынды. Бүгін әлем 3-ші мәрте ядролық сынақтарға күрес күнін атап өтті. Полигонның күйігі шалған Күйіковте, ректор Ерлан Батташұлы үшін де ядролық тажалға қарсы күн ең алдымен атомдық алапат құрбандарын азат тұту күні. Азат тұтты ендеше Астанада. Әуесбайдың қанаты Жаңабай Ахмет, ұлттық арна.